қалай? Сториске сонша уақыттан кейін енді шығып жатырмыз. Жағдайымыз жақсарды, температура түспей жүреді. Бүгін барлығы жақсы. Енді сториске жаймендеп жиі шығып тұрамын. Мен түрімді ұмытып қалмаңыздар. Мама мен папаськам. Мен жұмысым еміз беру, маманы осылай қарап отырып, екеуі прогулка жасап қайтады. Мен бұл ұйықтады деген ұқты, мен де андай сразу ұйықтап алуға тырысам, бұрындағыдай уже ұйқы жоқ. Еще менде деген антибиотик азаннан кешке дейін. В общем, мама болу оңай емес екен. Қалайсыздар, тағы да маған көп әйелдер жазды тиктоктан, инстаграмнан. Неме дейді, ой, бұл қыз деген қазір енді заман өзгерген ғой, астым кеңе кетпесін деп әдейі кесарь жасатқан деп. Сондай үйде отырып бір жерлеріне палашатындарын арзамын да. Мен кәдімгідей қаншама сағат толғатып, еще менде 3-4 сантиметр шек ашылып, родзаға барып, эпидуралканы салып, әрең, еще мен деген жылап, шыңғырып, мені тезірек босатып алыңыздар. Мен қиналғанымда мамам көріп, мамам жылап жанымда. Хамо успокаивать етіп, сөйтіп ақыры кесарьдан шықтым, потому что баланың состояниесі нашарлап кеткеннен кейін срочно операционныйға деп алып кеткен жайы бар. Алдыңғы суббота күні жігітіме нанта салбап келгені ше. Осы бета-коллагенді алдырған болатын. Қараңыздар, ішінде қанша қалған. Мына ашамын, кішкентай қалған. Мынау енді өзіңіз білетіндей тұш жартақ қалған. Бұның уже пайдасын өздеріңіз де білетін шығарсыздар, я. Алдыңғы стористе де айтып едім ғой. Қанша 2-3 апта бұрын. Бұйыртса енді босанып алдым, тағы да осыны қолданам. Қайта басайын деп жатырмын. Короче, бұның көмегі жақсы бета-коллагеннің ше. Осыны қолданғалы. Күні деген кетіп қалай. Кеттік. Ахмет сенші жақсы тұрғандарған деп айта. Аминаға де. Так. Сәлем достар. Білесіздер, біз Қосылайық жобасында үйленіп, үй болғанымызды шүкір Алла деп. Нәтижесі міне, Қосылайыққа +1 немере. Шүкір Алла, біз бақыттымыз. Алла қаласа, ұлымыздың артынан жаймен ере береді ғой. Демократияны көтеріп атырып қой енді. Шүкір. Мамасы. Бір қызым осындай болды енді. Да. Еркек тұрып әйел адамның сөйлегеннен бездейді ғой. Бошы уақыт сөзді. Жоқ, мен еркек сыйлайын. Бірдей дейді, бір, екі, үш. Сәлем достар. Біз Қосылайық жобасында үйленіп, отбасы болдық. Аллаға шүкір. Міне Қосылайыққа +1 немере. Енді аты жөнін бұйыртса жақын арада білесіздер. Алдымен аман есен роддомнан шығып алайық. Сосын выпискадан кейін жалпы ат жөнін айтатын боламыз. Шүкір Аллаға осындай арыстандай ұл сыйлаған келіншегіме рахмет. Жаман мақтап отыр, негізі байқап жатсың ба? Сен көтеріп келатсың дені. Сол достар, біз бақыттымыз, Аллаға шүкір. Негізі андай эмоцияны жеткізу. Ой, беле, қойшы. Ден зор сөйлеп келетін, қумаш.